Облыс бойынша қызылша қазу жұмыстары қыза түсті. Биыл 11200 гектар жерге егілген балтамырдан рекордтық көрсеткішке қол жеткізіледі деп күтілуде. Алдын ала болжам бойынша 600 мың тонна өнім жиналып өткерілмекші. Мерке ауданында іске қосылған қант қабылдау зауыты қазан айынан бастап тәулік бойы жұмыс істемек. Толығырақ осы аудандағы қызылша алқабында болып қайтқан тілшіміз Бақытжан Сабирұлы айтып береді. Мерке ауданында орналасқан дән шаруа қожалығындағы егістік даласында қызған жұмыс. Биылғы өнім жиналып жатыр. Қант қызылшасын қазып қана қоймай, жапырақтарын арылтып, бірден көлікке артатын трактор тынбай жұмыс істеуде. Тәтті төбірді тиеген жүк машиналары болса, тоқтаусыз зауытқа жөнелтуде. Шаруашылық жетекшісінің айтуына қарағанда, былтырдан бастап су үнемдейтін заманауи үлгідегі технологияларды қолданғалы бері өнім түсімі де күрт артқан. Былтыр біз 60 гектар жерге қызылша еккенбіз, биыл егістік алқапты ұлғайттық 80 гектарға жеткіздік. Былтыр 45-50 тоннадан өнім алсақ, биыл әр гектарынан 90 тоннаға дейін қызылша жинап жатырмыз. Өткен жылға қарағанда ауа райы жақсы, су да жеткілікті. Ешқандай проблема жоқ. Мерке ауданында биыл 139 шаруашылық 3780 гектар жерге қант қызылшасын отырғызған екен. Енді оның басым бөлігі шикізатты жинауға кіріскен. Шаруалар жылдағыдай үкіметтің көмегінде көріп келеді. Минералдық тыңайтқыш пен жеңілдетілген бағамен босатылған жанармай да берілуде. Жанар жағармай мәселесіне ешқандай не жоқ, мәселе жоқ. Өйткені бұл биылғы жылғы өкімет тарапынан жеңілдетілген жанар жағармай бойынша барлық шаруалар қамтылды. Қазіргі таңда біздің аудан бойынша жалпы 17 мың тонна қант қызылшасы өткізілді. Жалпы біздің жоспарымыз бойынша 203-210 мың тонна көлемінде қант қызылшасын аламыз деген жоспар бар. Меркідегі қызылша зауыты әзірше шикізатты таңертеңгі 7-ден бастап, түнгі 11-ге дейін қабылдап жатыр. Ал 7-ші қазаннан бастап тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.